Қайырлы күн, ТДК Қырек телеарнасында күндізгі жаңалықтар, студияда Дана Қайратқызы. Атушылы экс-министр Қуандық Бишімбаевтың соты жалғасуда. Соталушының адвокаты Ерлан Қазымжанов Қуандық Бишімбаевтың блокнотына жазылған жазбаны оқыды. Онда марқұм Салтанат Нүкенованың күйі Қуандыққа берген анты жазылған. Мен шын жүректен мойынсынып Қуандықты құрметтейтін болам. Отбасы ошағын қорғайтын сүйіспеншілікке толы әрі қамқор әйел боламын. Боқтамаймын, әңгіме шығармаймын. Егер сондай жағдай болса, түсіністікпен қараймын, әрі өзімді ұстаймын, ант етемін делінген жазбада. Сот отырысынан тілші баяндайды. Әйелін өлтірді деп айыпталып жатқан экс-министр Қуандық Бишімбаевтың соты қоғамның назарында. Сот отырысы тікелей жарияланып жатқандықтан қазақстандықтар бұл процесті қалт жібермей отыр. Бишімбаевқа қатысты аса қатыгездікпен кісі өлтірді деген айып бойынша жүріп жатқан сот ісінде оның марқұм Салтанатты қалай ұрып соққанын жайында бейне түсірілімге де куә болдық. Бұған дейін Салтанатты ұя телефонда жеке жазбаларда жария етілсе, енді бүгінгі отырыста марқұмның күйеуіне берген анты мәлім болды. Сотталушының адвокаты Ерлан Қазымжанов Қуандық Бишімбаевтың блокнотына жазылған жазбаны оқыды. Онда марқұм Салтанаттың күйеуі Қуандыққа берген анты жазылған. Я Салтанат Нукенова обещаю восстановить доверие Қуандыку. Мен Салтанат Нүкенова Қуандыққа деген сенімді қалпына келтіруге уәде беремін, оған сенемін, қызғанбаймын деп уәде беремін. Психологқа үнемі баруға, өзіммен жұмыс істеуге уәде етемін. Мен шын жүректен мойынсынып Қуандықты құрметтейтін болам. Отбасы ошағын қорғайтын түйіспеншілікке толы әрі қамқор әйел болам. Боқтамаймын, әңгіме шығармаймын. Егер сондай жағдай болса, түсіністікпен қараймын, әрі өзімді ұстаймын, ант етемін. Одандары мен оның пікіріне сенемін, әрі ол маған жақсылық тілейді деп сенемін. Мен сүйікті Қуандыққа қамқорлық жасауға, құрметтеуге, әрқашан қолдау көрсетуге міндеттімін. Мен Қуандықпен бірге намаз оқимын, санаммен жұмыс істеймін, рухани өсем, әрі Алланың көмегімен үйім мен махаббатымызды қорғаймын делінген хатта. Бишімбаевтың блокнотына жазылған хатқа судья Айжан Құлыбаеваның өзі де таң қалды. Жена пишет мужу такое обязательство? Об этом вот как раз просит показаний. Әйелі күйеуіне осындай міндеттеме алатынын жазған ба? Мұны қалай түсінуге болады? Әйелінің күйеуіне осындай хат жазғанын бірінші рет естіп отырмын. Өздеріңізге мәлім, мұның алдында Бишімбаев ес-түссіз жатқан Салтанатқа жедел жәрдем шақырудың орнына балгерге жүгінгенін айтқан еді. Я уже говорил о том, что утром я звонил ясновидящей, она сказала вечером, она сейчас она пьяна, она устала, вечером она проснется и все нормально будет. Қуандық Бишімбаев өзіне тағылып отырған аса қатыгездікпен өлтірді деген айыпты тағы да мойындамады. Сотталушы оның өліміне кінәлімін, мен кінәмді сеземін, бірақ оның өліміне кінәм бар екен, мен мойындаймын. Менің әрекеттерім оның өліміне себеп болды, өлімге әкелді. Мен қатты өкінемін, кінәмді сеземін деді. Әселім Қалкен, Ахмедияр Ильясов, ТДК Қыркүйек телеарнасы, Астанадан. Ақтөбе облысында ауыл тұрғындары мал шаруашылығынан жаппай бас тартуда. Мұның себебі бруцеллездің өршуі. Бестамақ ауылының өзінде инфекцияға байланысты 40 сиыр пышаққа іліккен. Фермерлер өтемақы мөлшері тіпті техникалық қызмет көрсету шығындарын өтемейді деп шағымданады. Ізберген Қабыловтың отбасы көп жылдар бойы мал шаруашылығымен айналысады. Олардың айтуынша, мал әрқашан сау болған, ал биыл бірден 5 ірі қарасынан айырылыпты. Бесеуде әртүрлі кетті ғой, әрбірден біреуден біреуі кетті, біреуден екеуі кетті. Ауыр шықпаса, вторичный ал, неге алғызбайды онда? Алғыз көріп қой енді, бар тексертейік десек, тексер болмайды, болмайды деп. Сотқа ортақ, сотқа барасың да, сотпен решать етеміз деп. Мен мамам, сен сияқты, біздер баяғыда совхоздың уақытында бұзау тұстағандардан алып, оны оқшалайтын еді, сендердік мынау ұят қой. Екі мал ұста дейсіңдер, мал ұстағанмын, не пайданы? Бәрін бруцеллезге шығарып жүр, қазір болды. Мен мынаның өзім басым, сиырдың бәрін сойып тастадым. Ал Лидия Абросимованың екі сиырын ауру жұқтырған деп ауласынан алып кеткен. Қазір зейнеткерде бір ғана еркек бас мал қалған. Мне заплатили очень мало. Маған өте аз өтемақы төленді. Бұл күлкілі баға. Шөпке ақша қарызға алдым. Бір бумаға 1200 теңгеден сатып алдым. Көптеген тұрғындар қателікті қайталамас үшін тәуелсіз сарапшыларды тарта отырып, өз есебінен қайта талдау жасағысы келді. Бірақ ветеринарлар оларға тек ведомствоның зертханасында жүргізілген зерттеулердің нәтижелері ғана есептелетінін айтады. Бұлар да лаборатория, ол Успенский. Вот солдаты тексерлет, именно қанды бір сөзгі солдаты тексерлет. Бұларды частный экспертиза жоқ. Енді Бестамақ тұрғындары қалған малын аманын алып қалуды сұрайды. Бірақ төрт түлікті вакцинациялау кешіктірілуде екен. Соңғы уақыттарда тағы да жаңа 41 дегенің, жаңа 36 келді, енді 5-е шыққан 5 бас, енді тиеледі. Ол деген соңғынан шыққан малдар, енді олар нұсқамасы берілді, 15 күннің ішінде тиеледі.
Мамандар ауру жануарларды 15 күн ішінде союға тапсыру керек екенін ескертеді. Келіспеген жағдайда ауқымды айыппұл салынады. Тұрғындар өз ауласында сиырды өз еркімен сойғаны үшін жазаланады. Осындай жағдайға байланысты кейбіреулер мал шаруашылығынан бас тартуда. Өйткені қыруар шығынға ұшырады. Айдос Ашкенов, Жомарт Құдайбергенов, Аймұрат Жағыппар, ТДК Ақыргек телеарнасы, Ақтөбе облысынан. Премьер-министр Олжас Бектенов Атырау облысына келді. Штаб жетекшісі Құлсардағы су тасқыны жағдайын тексеріп, тұрғындардың сұрақтарына жауап берді. Ол аумақты тікұшақпен аралап, өзен жағалауларын нығайту жұмыстарының барысын қарады. Сондай-ақ жайық және жем өзендеріндегі жағдаймен танысты. Атырау облысында табиғи сипаттағы төтенше жағдай жарияланды. Табиғи сипаттағы төтенше жағдай жариялау туралы шешімге Атырау облысының әкімі Серік Шапкенов 7 сәуірде қол қойды деп хабарлайды Атырау облысының жедел штабы. Шешімде Атырау облысы әкімінің жетекшілік ететін орынбасары табиғи сипаттағы төтенше жағдайды жою жөніндегі комиссия басшысы болып тағайындалатындығы және оған табиғи сипаттағы төтенше жағдайды жоюға бағытталған іс-шараны жүргізу тапсырылатындығы айтылған. Табиғи апаттан соң Құлсар қаласынан Маңғыстау өңіріне 20 мыңға жуық адам эвакуацияланған. Жиған тергенімен баспанасын амалсыздан тастап көшуге мәжбүр болған халықты маңғыстаулық такси жүргізушілері тегін тасымалдапты. Былай күндері әр адамды 8 мың теңгеге әкелетін жүргізушілер қиын кезде ақы алудан бас тартып, зардап шеккендердің жандарына жұбаныш болған. Такси жүргізушілері Құлсардан Ақтауға дейін 9 шақырымды артқа тастап жетті. Әр автокөлікке 7 адамнан сыйды. Көбіне сырқат жандарды, балалар мен әйелдерді тасуда. Қайрат Дүсенов, халықтың жан айқайын естігенде шыдап отыра алмадық дейді. Қиын қыстау кезде көмек беру азаматтық борышымыз деп санайды. Жігіттер айтып, жиналайық барайық, көмек берейік халыққа. Сол үшін шығып, 7-8 машина болып бардық, продуктымыз бар. Түгіл машина 8 машинаға адамдар толық алып келдік. Шетпе ауылдық жеріне 2 машина түсті, қалғандар қалаға түсті. Балашаға үлкен адамдарды алып келдік. Кілен әйел адам, ауыратын адамдарды алып келдік, ер адамдарды. Көлікке құятын газ, жанар жағармайды арнай бекеттер тегін құйып беріп, қолдап отырған. Жол бойы шетпе жармыш, бенеу, Құлсары асханаларда тегін ас сумен қамтып, жолға салып жіберген. Осылайша бірлігі ажырамаған көпшілік көмекті көл қылды. Мен енді жолға қалай ақша табамыз деп ойладық. Сосын жаңа кедрамды біздер әншейін апарамыз деп барған жерлеріміз сүйді. Сосын қуап кеттік, сонымен келдік. Машина тауып көріп, солай әншейін апарып ұстайып, біз жүріңіз деп шығарып салып отыр. Аполлидадан жаңа машина тауып көріп, бенеуренде такси тауып көріп, жақсы қарсы алды. Тамақтары жақсы, бәрі жақсы. Қазір Маңғыстаудан жиналып жатқан гуманитарлық көмек толастаған жоқ. Әлі де заттай және қаржылай жинап жатқандар да бар. Еріктілер тобы Құлсарыны көзбен көріп, керек жарақтың тізімін жасақтап келген. Құлсарда енді шама келгенше дәрі-дәрмек, тамақ, киім, күрек, құм заттарға, мешок, сондай заттар керек деп жатыр. Бұның алдында Ақтөбеге 15 машин кетті. Осы кеше Ақтаудан бір 8 машин, 8 газельдей кетті. Кешке дейін бұйырса, қазір бір газель келеді, бұның ішіндегі заттар шығарып, сол газельге тиеп жүреміз. Бұл Құлсарыға тіке Құлсарыға баратын фура қазір. Жылой ауданының халқы таксиден бөлек пойызбен, автобустармен де тасымалдануда. Олар Бенеу, Мұнайлы ауданы, Ақтау, Жаңаөзен, Шетпе, Құрық ауылдарының жатақханалары мен мектептің спорт залдарына орналасуда. Жасұлан Мұқан, Мұқағали Нұрдәулет, арнайы ТДК Ақыргек үшін Маңғыстау облысынан. Атырау облысы Жылой ауданында төтенше жағдай енгелі бері басқа аудандар мен өзге облыстардан түрлі көмек келуде. Олар су басу қаупі бар ауылдардағы жаға бекіту жұмыстарына бөлінді. Береке ауылында ұзындығы 3 шақырым, биіктігі 3 метр бөгет соғылып жатыр. Ауыл тұрғыны Азат Баяновтың айтуынша, жаға бекіту жұмыстарына әкімдіктен бөлек жергілікті компаниялар мен маңғыстаулық күш құрылымдары жұмылып тұрғындармен бірлесе жұмыс істеуде. Айта кетейік, Жылойға Маңғыстау облысы төтенше жағдайлар департаменті күшті құрылымы көмекке жетті. Көрші облыстан 72 қызметкердің жартысы жаға бекіту жұмыстарына жұмылдырылды. Құлсардан эвакуацияланған тұрғындардың басым бөлігі Маңғыстау облысына қоныстандырылды. Бене ауданының өзінде 30 пункт ашылған. Алақтауда жатақханалар мен мектептің мәжіліс залы, спорт залдар эвакуация пункттеріне айналды. Ақтауға қазір 2000 адам көшіріліпті.
Абуза Төлегенова алтай бұрын ғана көп балалы ана ретінде жаңа үй алған. Ұзақ күткен баспанасын толық жабдықтап қойыпты. Енді бәрі тасқын судың астында қалды деп қынжылады. Тек басамандығы мен балаларының қасында болу көңілге демеу болды дейді ол. Қатты екпінмен келді. Және ағысы қатты болды. Сол балдарымды алдым, жаңа есіме түскен бір-екі киімін пакетін алдым. Мен әйтеуір өте ауыр жағдай негіз, бәрін тастап кету. Балдарының осы қайсынып нелерін, атжүндерін жазылып кетті. Бұйырса сабақ оқытамыз дейді. Балдар қарайып қалмайды, сабағын оқып, ұйымдастырамыз деп жатыр. Ол өте ұнады маған. Қазір шаһарға 2000-ға жуық жылыой ауданының тұрғыны көшірілді. Осы жатақхананың өзінде 500 адам бар. Олардың 130-ы оқушы. Оларға маңғыстаулық ұстаздар уақытылы дәріс өткізбек. Шайлық немерем бар. Барлығымыз осындамыз, жеттік екі машинамен. Ана балдардың әкесін ауылға жібер, енді бәріне келген нәубет қо. Рахмет, аман болыңыздар, елім аман болсын. Халқым тыныш болсын, азаматтар аман болсын. Халық үш мезгіл тамақ, жеміс жидек, киім кешек сондай-ақ жатын орынмен қамтамасыз етілген. Еріктілер күні-түні қызмет етуде. Басымдықты үлкен азаматтарға, егде жастағы қарт азаматтарға және әйел азаматшылар мен балаларға бөліп жатырмыз негізі. Ал былай ер азаматтарға арналған пункттер бар, мектептерін ашылып отырған сол жаққа жіберіп жатырмыз. Күнделікті тамақпен қамтылып жатыр, азықтықтың қоры қазіргі уақытта бар, жеткілікті және Ақтау қаласында Ақтау қаласының әкімі мен облыста облыс әкімінің штабы жұмыс жасап жатыр. Сол жерде біз керекті нәрселерімізді сол штабқа жеткізіп отырмыз. Айта кетейік, Маңғыстау облысының прокуроры халыққа жалған ақпарат таратпау туралы үндеу жолдады. Дүрбелең туғызғандар жауапқа тартылады. Ал Маңғыстаудан Атырауға су бөгейтін қаптар, күрек, құрал сайман тиелген бірнеше көлік жетті. Такси көліктерде халықты тегін тасымалдауда. Жасұлан Мұқан, Мұқағали Нұрдәулет арнайы тілшісі ақырғы үшін Маңғыстау облысынан. Эвакуация жағдайында адамдарды құтқарып қана қоймай, олардың денсаулығын сақтауға жет. Ағын судың келуімен түрлі аурудың пайда болу қаупі бар. Кезекті брифингте прокуратура және жауапты мамандар атқарылып жатқан іс-шаралар жөнінде баяндады. Қызыл судан зардап шеккен аумақтарда күзет күшейтілді. Прокурорлардың хабарлауынша ұрлау тонау деректері тіркелген жоқ. Қараусыз қалған тұрғын үй мен түрлі нысан тәулік бойы күзетіледі. Әсіресе Қаратөбе, Теректі мен саяжайлардағы жағдай жіті бақылауға алынған. Жалған ақпарат таратқаны үшін ресми түрде сізге жеткіземіз. Әкімшілік және қылмыстық жауапкершілік көзделген. Осыған байланысты барлық азаматтарды көрінеу жалған ақпарат таратқаны үшін қоғамдық тәртіпті бұзу немесе азаматтардың немесе ұйымдардың құқықтары мен заңды мүдделеріне не қоғамның немесе мемлекеттің заңымен қорғалатын мүдделеріне елеулі зиян келтіру қаупін туғызатын бар қылмыстық жауаптылық туралы ескерту қажет деп санаймын. Батыс Қазақстан облысындағы 5 ауданда және Орал қаласында су тасқыны салдарынан тұрғын үйлер мен саяжайларды су басты. Облыс бойынша 7000-ға жуық адам құтқарылды. Подтопленными у нас имеются. Жағдай әлі де күрделі, әсіресе қауіпсіз аймақтарға әйелдер мен балалар көшірілуде. Жайық өзеніне келіп жатқан су көлемінің артуына орай Орал қаласы жіті бақылауда. Еске сала кетейік, Ресейдің Батыс Қазақстан облысына жақын орналасқан Саратов және Орынбор облыстарындағы су қоймаларынан үлкен су келіп жатыр. Атап айтқанда, Саратов облысындағы Пирузен су қоймасынан Қараөзенге секундына 300 текше метр су келіп жатса, сондай-ақ Орынбордағы Ирекла су қоймасынан секундына 2000 текше метрге жуық су жіберілуде. Бұл су жақын арада Жайық өзені арқылы өтіп, әрі қарай Каспий теңізіне құйылады. Осыған байланысты Жайық өзеніндегі су деңгейі қалаға қауіп төндіретін деңгейге дейін жетуі мүмкін. Айнұр Төлеуғалиқызы, Марлен Искалиев, Александр Грабурев, ТДК ақыркек телеарнасы. Хабарымызды жалғастырамыз. Жыл басынан бері 5000-нан астам қызметкердің еңбек құқықтарын мемлекеттік инспекторлар қорғады. Жалақы бойынша берешек 92 кәсіпорында анықталды деп хабарлайды Еңбек министрлігі. Мәжіліс депутаттары әсіресе мүгедектігі бар адамдардың еңбек құқықтары жиі бұзылатынын айтты. Өткен жылғы есеп бойынша елімізде жұмыссыздық деңгейі 4.7%, жұмыссыздар саны 452.16 мың адамды құраған. Оған 2024 жылғы 1 наурыздағы жағдай бойынша мемлекеттік еңбек инспекторлары республикасының 78 кәсіпорны 7.1 мың жұмыскерге 1.1 миллиард теңгеден астам сомаға жалақы бойынша берешек екен анықтағаны мысал бола алады. Ресми дерек демесек, айыппұлдан теңгесін төлегендердің түзелген түгі де жоқ. Бұл халықты қорғаушы тараптың ақпараты. Ал халық қолдаған депутаттардың есебі қоғамды құрайтын мүмкіндігі шектеулі жандар құқығын кім қорғайды?
Низкий уровень образования среди лиц. Мүгедектігі бар адамдар арасында білім деңгейінің төмендігі. Сондай-ақ орта және техникалық білім беру базасында тиімсіз даярлық табысты болу үшін елеулі еңбек нарығына интеграция кедергілер туғызады. Мұндай құзыретті мемлекеттік органдар арасында тиімді өзара іс-қимылдың болмауы байқалады. Ал бір ведомство адамдарды жұмысқа орналастыруға міндеттейтін шаралар қабылдайды. Басқа ведомстволар халықтың осы санатына білім беру мәселесіне жеткілікті көңіл бөлмейді. Бұқара биліктегілерге жолдаған бірнеше сауалдарға оң жауап алғанына қарамастан, нақты шешімдер мен тиімді нәтижелерді ешқашан көрген емес. Необходимо сосредоточить усилия на совершенствовании. Күш жігерді жетілдіруге жұмылдыру мүмкіндігі шектеулі жандардың еңбек нарығына кірігуін жеңілдету үшін бейімделген білім беру бағдарламалары мен кәсіптік даярлық деңгейін арттыру, сондай-ақ инфрақұрылым мен оқыту әдістемелерін бейімдеу қажет. Мемлекеттік органдар арасындағы тиімді өзара іс-қимылды белгілеу, мүгедектігі бар адамдарға мақсатты қолдауды қамтамасыз ету үшін әртүрлі ведомстволардың іс-қимылдарын келісу маңызды. Жоғары сапалы білімге қол жеткізуде тең мүмкіндіктерді қамтамасыз ету мақсатында мүгедек студент терге мемлекеттік гранттар мен жеңілдіктер беруді кеңейту керек. Ақпандағы жағдай бойынша мемлекеттік еңбек инспекторлары республиканың 25 кәсіпорнында 1,1 мың жұмыскерге 164,7 миллион теңгеден астам сомаға жалақы бойынша берешек екенін анықтады. Олардың қызмет орнындағы кедергілері, құқық бұзылуы және тағы басқа әрекеттері ескерілгенмен жүйеге сіңген жұмыс менталитеті өзгермей өрлеу болмаса анық. Дана Келебаева, Ружан Ғайнолла, Нұрлан Шамгонов, ТДК Қыркүйек телеарнасы. Бұзақылық жасаған жасөспірімнің ата-анасы жауапқа тартылды. Естеріңізге сала кетейік, полиция Түркістан облысы Сарыағаш ауданында кәмелетке толмаған балаға қатысты құрдастар тарапынан жасалған бұзақылық әрекеттері фактісі бойынша тергеу жүргізуде. Сонымен қатар балаларды тәрбиелеу жөніндегі міндеттерді орындамаған үшін бұзақылық жасады деп айып тағылған жасөспірімнің ата-анасы жауапкершілікке тартылып, материалдар сотқа жіберілді. Аудан әкімі жанындағы кәмелетке толмағандардың құқықтарын қорғау жөніндегі комиссия күдікті жасөспірімді Абай облысындағы ерекше режимде ұстайтынын арнайы мектеп-интернатқа жіберу туралы шешім қабылдады. Күдікті, яғни кәмелетке толмаған баланы Абай облысындағы ерекше режимде ұстайтын арнайы мектеп-интернатқа жіберу туралы шешім қабылдады. Полиция өз тарапынан профилактикалық іс-шаралар жүргізе отырып, сол баланың білім алып отырған орта мектебіне қатысты кешенді тексеру жүргізу үшін білім басқармасына ұсыныс хат жолданды. Полицейлер заңды сақтау және заңсыз әрекеттерді жасамауды, ал ата-аналарға жас ұрпақты тәрбиелеудің маңыздылығы мен жауапкершілігін ұмытпау керектігін ескертеді. Елімізде насыбай саудасына тыйым салынғаны белгілі. Шектеуге қарамастан қызметін астыртын жүргізетіндер анықталуда. Тәртіп сақшылары наурыз айының 2-жартысында 5 келі насыбай өнімін тәркіленген. Заңды белден басқандар қалай жазаланады? Насыбай өнімдерін тұтынудың денсаулыққа зияны қандай? Насыбай темекі өнімінің шегілмейтін түрі. Оны дайындау кезінде санитарлық талап сақталмайды. Ал құрамында махорка мен темекі қосымша сөндірілген әк пен тауық тезегі кездеседі. Мұндай зиянды заттарды тұтыну түрлі дертке, соның ішінде онкологиялық ауруларға шалдықтырады. Медицина мамандары насыбай саудасын жүргізіп отырған азаматтардың дені тұрғындардың денсаулық жайын емес, қалтаның қалыңдығын ойлайтындарына алаңдаулы. Әрине зияны бар. Құрамында жануардың тезегі кездеседі. Оны қолдану кезінде ауызға мұрынға салады. Салдарынан иіс сезу тыныс алу жолдарына инфекция түссе, ауыз қуысына түскен әк онкологиялық ауруларды тудырады. Ішкі ағзалар зақымдалады. Бүгінде мектеп оқушыларына жасөспірімдерге насыбай атудың кемшіліктерін айтып келеміз. Әңгіме паразиттік аурулар, инфекциялық және асқазан ішек, қатерлі ісік аурулары болып отыр. Психолог мамандардың айтуынша, жастар арасында насыбайға тәуелділік артпаса кеміген емес. Әрине, бұл өнімді тұтыну қызығушылықтан басталады. Темекі шегетін жасөспірімдер бұл өнімді насыбайға алмастыратын көрінеді. Бұл жағдайда ата-аналар не істеу керек? Әрине, бірінші кезекте баламен сырласып, түсінік жұмыстарын жүргізуі тиіс. Сондай-ақ емшара психологиялық деңгейде жүргізіледі. Елімізде насыбай саудасына қатысты заңнама шеңберінде бірқатар шектеу бар. Кәсібін астыртын жүргізетіндерде кездеседі. Мәселен, полиция қызметкерлері 18 және 31 наурыз аралығында жүргізілген рейдтік іс-шара кезінде 22 жағдайды анықтаған. Жалпы көлемі 5 келіден астам насыбай тәркіленген. Количество насыбай были изъяты, там 5 килограмм
Тәркіленген өнім әкімшілік айыппұл толықтай өтелген соң жойылады. Қазақстан Республикасы әкімшілік құқық бұзушылық туралы кодексінің 196-шы бабы бойынша 25 айлықтық есептік көрсеткіш мөлшерінде айыппұл қарастырылған. Сондай ақ аталған кодекстің 434-шы бабына сәйкес айыппұл түріндегі жаза тағайындалады. Бұл насыбайды тұтына отырып, қоғамдық орындарда түкіру, қақыру секілді бейәдеп қылық таныту. Әкімшілік айыппұл мөлшері 5 айлық есептік көрсеткіш. Егер бір жыл ішінде әрекет қайталанса, 10 айлық есептік көрсеткіш мөлшеріне дейін артады. Адам ағзасын ғулап, келешек ұрпақты зиянды, өнімге тәуелді етпеудің алдын алу мәселесін мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаев ұлттық құрылтай отырысында көтерген болатын. Алда бизнестің жолын кесу, жастарды жаман әдеттен құтқару шаралары күшейтілмек. Айым Сүлменова, Алек Писаренко, Нұрлан Кунашев, Аймұрат Жағыппар, ТДК 42 телеарнасы. ТДК 42 телеарнасына келіп түскен ақпараттар легі осындай. Арнамыздан алыстамаңыздар.